Ruhani bolmasın asıl dinimizden ştastıra bilgen babalarımız kay zamanda da musulmandık bolmasın joğaltkan emes. Kızıl İmperiya tusunda meşti buzulsa da imanı jüreginde saxtaldı. Künögöz qariyalar jaratuşıga jasırın kulşılık etip, şanraqtardı şayqaltpay ustap kaldı. Tepte, keyingi buunun keleşegin oylagan kebir aqsaqaldar Kenges hükümetinin surapıl sayasatın aynalıp ötüp, meşit turguzuğa ruhsat alu üşin Mäskewge deyin bargan. Köregen qariyalardın jankeştiligimen boy kötürgen osunday kulşılık üylerinin biri Şu qalasının ortalık meşiti. Meşit mekeni. Biz söz etkeli oturgan bul meşit Jambul oblısı Şu qalasında ornalaskan. Şahardın qağ ortasında turgan allıyı Köp jıldardan beri kelip ketuşi jamağatka kızmet etip keled. Сәтбаев және Кананенко көшелерінің қиылысынан орын тепкен мешітті қаладағы ес білген баладан еңкейген қарияға дейінгі кез келген кісі жақсы біледі. Мешіттің айналасында тұрғын үйлер, жеке мекемелер және Шу қаласының орталық базары бар. Жалпы қалаймыз аудан бойынша орталық көк базарымыз бар. Шу аудандық орталық базар осында осы орталық базарға жан-жақтан тұрған қасымызда 120 шақырым жерде Мойынқұм ауданының азаматтары келіп осында сауда жасайды. Өте ыңғайлы жамағатқа жүгіріп келіп осында мешітімізге келіп дәрет алып, жылы суменен қыстың суығы бар, жаздың ыстығы бар дегенде өте бір ыңғайлы жерде орналасқан. Соған байланысты бұл мешітімізде жамағатымыз Аллаға шүкір жай уақытта, жай күндер 5 уақыт намазға 200-ден астам жамағатымыз жиналады. Ал енді жұма намазында 1000-нан аса 2000-ға жуық жамағат көп жиналады. Үткеннен шу жері жалпы көнеден келе жатқан жер 9 жолдың торабы этнос аралық ұлттар өте көп сондықтан да Аллаға шүкір осы мешітімізде жамағатымыз өте көп. Мешіт атауы. Мешітке белгілі бір атау берілмеген. Жергілікті халық оны Шу қаласының Жәми мешіті деп атайды екен. Жәми сөзі Бұқара халықтың басын бір жерге жинайтын деген ұғымды білдіреді. Жалпы алғанда 5 уақыт намаз тұрақты имаммен орындалатын. Жұма және айт намаздары оқылатын үлкен мешіттердің барлығы да Жәми мешіт болып саналады. Шу қалалық мешіті сонау кеңес үкіметінен уақытынан келе жатқан мешіт ескіден ол заманда мешіт ашуға рұқсат бермейтін заман болған. Сонда да бірақ осы Шу халқы үлкен қарияларымыз сұраныс жасап, сонау Москваға сұраныс жасап, Москвадан 3-4 қария барып, сол жақтан рұқсатын алып, рұқсат қағазын алып келген жағдайы бар. Содан бері мінекей 83 жылдан бері бұл қалалық Жәми мешіті болып аталған. Яғни Жәми мешітіміз көпшіліктіңге арналған деген мағынаны білдіреді жалпы. Мешіт тарихы. Бұл зәулім мешіттің бой көтергеніне бірнеше жыл болған. Алайда аллыйының тарихы тереңде жатыр. Олай дейтініміз, бұл жаңа мешіт көне құлшылық орнының ауласында тұрғызылды. Бұған дейін шаһар тұрғындары 30 жыл бойы ауладағы көне мешітте құлшылық етіп келген. 2014 жылы мына жаңа мешіт салынды. Жаңа мешітке дейін мына жер сат болған нәрсе. Алмағаштар нелер болған. Бос орын болған. 2014-те біздің имамымыз ауысты, жаңа имам келді. Қуат сол кісінің бастауымен халықты ұйымдастырып осы мешітті бастады. Осы мешітті бітірді. Қазір енді осы көктемнен бері қарай осы мешітте жамағатымызбен намаз оқып жатырмыз. Мешітіміз жылы, теплый пол, жаңа дәретхана салынды. Ішінде жылы су бар. Балалар сабақ оқиды. Кешкісін кеп, жаңа ұстазымыз сабақ береді Нұржан деген. Жағдай жақсы болып жатыр. Жағдай бұрынғыдан көп түзелді. Бұға дейінгіде жағдайлар болды, қиын жағдайлар болды. Енді оның бәрін айта берген енді не шығар, бірақ өте қазір жақсы жеңілді. Ол соңғы үш жылда бәрі өте дұрыс болды. Мен өзім намаз бастағаным көп жылдар болды. Мына ескі мешіт болған кезінің өзінде де келгенмін намазға. Сол кезде мұндай жамағат жиналмайтын. Мен бастаған кезімізде мынау жұма намазға келетін адам бір 10 шақты қатар болатын, 5-6 қатар. Құдайға шүкір мына мешітімізге адам сыймайды. Сыртқа шығып оқиды. Соншама адам көбейген, Аллаға шүкір осы ойлаймын, осы мына имамдардың жұмысы, насихаттың арқасы осындай болып жатқаны. Жамағатта жақсы тәртіпте Құдайға шүкір. Бәріміз бір масхаптамыз. Көне мешіттің ғимараты
1983 жылы аяқталып, пайдалануға берілген. Тұрғын үйлердің бірін сатып алған жергілікті ақсақалдар оны кеңейтіп, мешіт етіп жабдықтаған. Шатырын биігетіп көтермейміз, азан шақырмаймыз деген шартпен Мәскеуге барып, мешіттің қағаздарын заңдастырып алған. Бірақ мешіт болатын осы жерде. Қалқоз жан-жақтан келіп, осы мешітімізге бәрі келетін осы жерге. Жаңа мешітті жаңа 14-ші жылға дейін жаңа жерде жамағаттар болды, онда шалдар. Қазір мына жаңа мешітте бәрі жастар көбейді қазір. Шалдар азайды баяғы, шалдар жоқ қазір. О мешітте жылу болмаған. Бір кездерде жылу болмаған. Кейіннен кейін бір самодельный обогреватель алып келген. Токпен істейтін. Содан кейін барамыз аяқта тақаратқанамыз, көрсең адам шошиды. Мұз стенканың бәрі, отыратын жерің бәрі көк мұз. Әрең отырасың, тарет аласың, алды өзі кесесің. Соңы тастай сумен жуынғаннан кейін су жоқ, жылы су. Тастай сумен жуынғаннан кейін дәрет жылыну керек қой. Обогревательді қоршап алып, бәріміз отырамыз. Батарея болмады ол кезде. Біліңіз ба? Кейін мұнда 2008 жылы батарея салынды. Мешіт сәулеті. Шу аудандық жаңа мешіттің ашылғанына 2 жыл болған. 25 сотық жерге салынған Алла үйінің ауласы кең. Алдына қыш тақталар төселген. Мешіттің алдыңғы жақ бетінде көрінетін қос мұнарасы аса биік емес. Мұнаралардың және ортаңғы күмбездің ою өрнегі көз тартады. Мешіттің шатыры қарапайым қаңылтырмен жабылған. Осы 2014 жылдың тамыз айынан бастап, жаңадан келгеннен кейін бір 2 айдан кейін осы жерімізге бір үлкен зәулім бір жақсы мешіт керек деген бір ой туындады. Осыған байланысты ескі мешітімізде бұға дейін 300 адам сиятын. Қазіргі мынау жаңа зәулім мешітімізде 1000-ға жуық адам сияды. Аллаға шүкір, бұған да Алланың қалауыменен, сол көпшіліктің халықтың жәрдеміменен, елдің көмегіменен, көпшіліктің тілеуіменен осындай бір үлкен зәулім мешітке қол жеткізген жағдайымыз бар. Аллаға шүкір, мешітімізде жалпы жамағатқа барлық жағдай жасалған. Атап айтар болсақ, мысалға жылу жағы, жылу жүйесі орнына келтірілген. Аллаға шүкір, жылу жүйесі осыдан 2013 жылы Шу қаласында көгілдір отында тартыла бастаған. Бір жылдан кейін 2014-те өзім келгеннен кейін, осында қызметке ауысып келгеннен кейін келе салып, бірінші кезекте сол мешітімізді көгілдір отынмен қамтамасыз еттік. Аллаға шүкір, көгілдір отынның септігі өте көп. Қыста өте жылы, жамақта ыңғайлы. Шу қаласының орталық мешітінің ішкі сәулеті өте тартымды. Бірден көзге түсетіні мешіттің жаңа үлгіде жасалғандығы. Құлшылық үйін 6 діңгек ұстап тұр. Ал кітап сөрелері сол діңгектерге орнатылған. Ғибадат орны жаңа болғандықтан кілемдері де жаңадан төселген. Қабырғаларына Құранның кейбір аяттары өрнектеліп жазылған. Күннің суығы бар, ыстығы бар, намаз оқуға, құлшылық ғибадат жасауға тура келді. Одан кейін осы жамағатын жағдайын жасау мақсатында осындай бір мешіт соғайық деген бір ойлар келіп, үлкен кісілермен ақылдасып, осында Шуда кәсіпкер ағаларымызды жинап, кейбір кісілер бұл бітпей қалатын шығар, тоқтап қалатын шығар дегенде ойлар болды. Кейін соғыл біткен кезде, бірақ ол кісілер өздерінің шын ниеттерін айтып жатты. Осы құрылыс басталған кезде сенбеп едім, бітіп қалады ау, тоқтап қалады ау. Өйткені енді ол кісілер, үлкен кісілер құрылыстың бел ортасында жүрген, небір құрылысты көрген, үлкен-үлкен ғимараттар соққан кісілер. Сонда кейіннен таңғалып біткен кезде әбден айтып жатыр. Рас, құрылыс болған кейін ауыртпашылықтар көп болды, бірақ Аллаға шүкір, көптің тілеуі көлдеп, көпшілікпен көтерген жүк әрқашан жеңіл ғой. Осы Шу халқымен, осы Шу қаласының, жалпы қаланың халқыменен осы мешітімізді көтеріп, Аллаға шүкір, 1,5 жыл ішінде, уақыт ішінде осы мешітімізді бастан аяқ соғып бітірдік. Мешіт жамағаты. Шу қаласының орталық мешітінде 5 уақыт намазға жиналатын тұрғындардың өзі бірнеше сап болады. Ал жұма күндері намазға келуші жамағат мешіттің көне ғимаратына, тіпті мешіт ауласына дейін шығып кетеді екен.
İmamның арқа тұсында тұрып сап болып оқыған намаздың сауабы, жеке дара оқыған намаздан 27 есе көбірек деген хадиске амал ететін Шу қаласының тұрғындары 5 уақыт намаз үшін мешітке үздіксіз келеді. Келушілерге Қуат имам 5 намазында қысқа ғана уағыз насихат айтады. Біз барған күнгі уағыз жетімге жақсылық жасау тақырыбында өрбіді. Сонда Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассалам қатты мұңайып әлгі кішкентай балаға қарап тұрып, "Ей балам, басынан сипап тұрып, бүгіннен бастап мен саған әке болсам, бүгіннен бастап Айша саған ана болса, қазіргі уақыттан бастап Хазіреті Али саған аға болса." Негізінен Шу қаласында 3 мешіт бар. Бұл мешіт қалалық бас мешіт болғандықтан және орталық базардың қасында орналасқандықтан мешітке келуші жамағаттың қарасы мол. Жамағат жақсы, жамағат бәрі сабақ алады, сабақ оқиды, бәрі ұйымдас, бәрі ауызбірліктер жақсы, өте жақсы біздің жамағаттар. Андай бөліну деген не жоқ бізде. Бәрі бір үйдің баласындай, бір ауыздай бәрі бір-бірін сыйлап, бір-бірімен сыйласып, үлкен-үлкен сыйлайды, кішіні-кіші сыйлайды. Ауызбірлікпен, ауызбірлік ынтымақпен намаз оқып жатырмыз. Қазір Құдайға шүкір, мына мешітіміз көп жүйеге қойылды. Қазір мына қарауылдарында жағдай жақсы болып жатыр. Негізі имамымыз жас жігіт, оқу бітіріп келген, өзі білімді. Не көмекшілері де бар, имамдар олар да, Құдайға шүкір, оқу бітіріп келген бәрі білімді. Қазір мына мешітте шәкірттер беріліп, білім беріп жатыр, Құран оқытылып жатыр, ол жағы бәрі жүйеге қойылған. Мешіттегі дәрістер. Мешіт тек қошлық орны емес, онымен қоса негізгі ілім ордасы болып саналады. Шу қаласының орталық мешітінде тәлім алатын шәкірттер күндізгі және кешкі болып екі топқа бөлінген. Күндіз келе алмай қалған кісілер шам намазынан кейін келіп дәріс алады. Осы бір жарым жылдай болды, жайлап дөңгелетіп алып келе жатырмыз. Мешітімізде қазір тұрақты жүйелі түрде сабақ алып жатқан шәкірттеріміз баршылық. Ол санына келетін болсақ, 30 бен 40-тың ортасында тұрақты, әрдайым үзілмей аптасына 2 рет, 3 рет келетін өзіміздің мешіттің тұрақты шәкірттері бар. Олардың деңгейіне қарай әртүрлі топтарға бөлдік. Ең алғашқы деңгей ол араб әліппесін оқып үйрену. Ол бір топ, ол жерде 10 шақты шәкіртіміз бар. Одан кейін екінші топ, Құранды дұрыс оқу ережелеріне түскен, яғни тәжвид қағидаларын оқып атқан топ. Ол жерде бір 10 шақты шәкіртіміз бар. Және де тәжвидті бітірген адамдарға ерікті түрде ұсыныс жасадым. Ары қарай Құранды жаттаймын бірге, жоқ дегенде мына жүз әмі дейді, 30-шы параны жаттап шығам деген ниет еткен кісілерге, ол кісілерге де бір топ аштық. Ол кісілер де қазір сол жүз әмінің ортасына келіп қалды, альхамдулилла. Ол кісілер де әжептерім Құранның сүрелерін қазір жаттап, өздерінің сол діни сауатын арттырып жатырды. 30 жылдан астам тарихы бар Шу қаласындағы бас мешіттің атқарып жатқан сан алуан қызметі міне осындай. Мешіт қызметкерлерінің ғибадат мәселесін бірінші кезекке қоятыны бірден аңғарылады. Намаз жәннәттің кілті деп айтылады хадис мәтіндерінде. Маңдайлар сәждеге тиетін қасиетті орынға келуші жамағаттың саны арта берсін деген тілекпен бағдарламамызды аяқтаймыз. Алла бізді жүрегі мешітке байланған тақуа жандардың қатарынан етсін деп тілейміз.